Армысыздар, Ербесел компаниясын тікелей эфирінде жаңалықтар. Сіздермен Айтмұхамбет Айғожа. Бүгін хабарымызда. Қоғамдық көліктер саяжайға дейін қатынамайды. Бағыттарды демалыс күндері де ұзартпайды. Қазақстанда дәрі-дәрмек 12%-ға қымбаттады. Қай дәрілер көш бастап тұрғанын бізін жаңалықтарында айтамыз. Дені сау адам психоневрологиялық орталыққа жатқан. Ардагерлер кеңесі Ұлы Отан соғысының алдағы мерейтойын шығармашылық байқаумен тойлауды бастады. Доллар өсімі қарапайым халық өміріне қалай әсер етуде? Бұл сұрақпен біз сарапшыларға жүгіндік. Еске сала кетейін, соңғы бір апта ішінде шетелдік валюта биыл болмаған межеге жетті. Ұлттық банк доллардың теңгеге шаққандығы бағамы 489 теңге деп бекітті. Алайда кей жағдайда 490 теңгеден асқаны тіркелді. Мәселе жайлы алдағы сюжетте. Соңғы 5 жылда доллар 100 теңгеге қымбаттады. 2020 жылдың басында ол 380 теңгенің маңайында болса, 2021 жылы орта есеппен 420 теңге еді. Ал 22 жылы 460-470 теңге шамасында құбылды. Былтыр баға тұрақталса, өткен аптада 490 теңгеге дейін көтерілді. Бұл тенденция теңгенің құнсыздануына әкелуі мүмкін бе? Сарапшылар бұны жоққа шығарды. Бұндай ауытқулар бұрында байқалатын шарықтау шегіне жетіп көтерілген емес. Әзіргелемдегі саяси тұрақсыздық салдарына нарықта түрлі факторлар, түрлі жағдайлар орын алуда. Әрине, Павлодар өңірінде де Қазақстанның өзге өңірлеріндегі қарапайым халықта доллармен сирек ақша айырбастаса да дегенмен тұрақсыз заманда қаражатты сақтап қалу жайлы әрқашанда ойлап жүреді. Теңге надежный. То есть в долларах не надо хранить? Ну, для нас, пенсионеров, кажется, в тенге лучше. С нашей экономикой, скорее всего. Я вообще не брокер, не политолог. Но, тем не менее, хорошего мало, да. А в чем сами храните деньги и в чем вот посоветуете хранить деньги вообще? Как думаете, в чем лучше? В какой валюте? Ну, как в том кино, если у вас есть, говорит. Им нужно поднимать этот доллар, поэтому искусственно будут они сейчас его поднимать. А в чем вообще лучше хранить деньги? Как думаете, в какой валюте вы храните? Вообще, как говорят, нужно хранить в разных мешочках, но большинство лучше в национальной, то есть в нашей тенге. Сарапшылардың айтуынша, елде импорттан гөрі экспорттың үлесі басым, сауда жүргізуде тепе-теңдік бар, сәйкесінше девальвацияға қамдануға негіз жоқ. Осы күні жергілікті валюта айырбастау бекеттерінде доллар 488-489 тенге көлемінде. Дархан Бекешев, Артем Буланов, Амир Абишев, Ирбис телекомпаниясы. Павлодарлық автобустар саяжай маусымын аяқтайды. Ол туралы тұрғын үй-коммуналдық шаруашылығы бөлімінде хабарлады. Саяжайшыларды бау-бақшаларына күнделікті 14 бағыттың автобусы тасымалдаған еді. Алдағы бейнематериалды. Саяжайшылардың көбісі бау-бақшасындағы өнімдерін алғашқа қат-қаққа дейін жинап алған. Дегенмен де бағбандар саяжайға әлі де барады. Өз телімдерін қысқа дайындап кетеді. Ал тұрғын үй-коммуналдық шаруашылығы бөлімінде саяжайға қатынайтын қоғамдық көліктер енді ол жаққа бармайтынын жеткізді. Күннің суытуына байланысты 15 қазаннан бастап саяжай бағбаншылықтарына апаратын 9-шы, 10-шы, 21-шы, 22-шы, 27-шы, 40-шы бағыттағы автобустар онда қатынамайды. Өткен жылы кейбір бағыттар қандай да бір күндері ұзартылған еді. Биыл күн суық, сол себепті ұзартылмайды. Сонымен қатар кейбір трамвайларда маусым кезінде саяжайларға қатынайтын. Ол вагондарда қазан айының ортасынан кейін қысқы кестеге ауысады. Ал синоптиктердің болжам бойынша ауа температурасы жақын уақытта 10 градусқа дейін ғана жылы болады. Бибінұр Хамитқызы, Герман Сосновцев, Ербис телекомпаниясы. Павлодарлықтар саяжайға баратын автобустарды тоқтатпауды сұрайды. Адамдар көптеген саяжайларда өз телімдерінде тіпті қыста да тұрады. Сондықтан оларға қоғамдық көлік қажет дейді. Осы және өзге де жаңалықтар біздің дәстүрлі айдарымызда. Сізге саяжай бағыттары қажет пе? Ербис телекомпаниясы көрермендеріне осындай сауал жолдады. Ал бұл аудиторияның ойы. Әрине қажет, ол жерде адамдар тұрады, балалар мектепке барады, олар қалай жетеді? Ол жерде адамдар тұрады, тәулік бойы жүрсін. Саяжай маусымы аяқталды, 27-ші бағытты Варушин көшесіне қайтарыңыздар.
психоневрологиялық орталықта прокурорлар дені сау адамды тауып алған. Ол ауруханада 2008 жылдан бер ем алған дейді. ербес.кз тілшісі. Қадағалаушылар денсаулық жағдайының оң динамикасын белгілеген мамандарды жауапқа тартты. Ал орталық қызметкерлері оны назардан тыс қалдырдымыз. Кінәлілер тәртіптік жауапкершілікке тартылды деп хабарлады Павлодар облысының прокуратурасы. Психикалық ауруханадағы 16 жыл үшін кім жауап береді? Тағыда тексерсе дені сау адамдар тағы табылады. Дені сау адамды ондай ауруханаға жатқызу қандай оңай іс, ал шынымен де ауыратындарды алмайды. Ата-анасынан телефон үшін сөз естіген жасөспірім үйінен кетіп қалған. Екі тәулік өткен соң оны полицейлер әжесінің үйінен тауып алған деп хабарлайды ербес.кз. Белгілі болғанда жасөспірім бос уақытын телефонда өткізген, салдарынан жанжал туындаған. Ақсу тұрғының адам өлтіргені үшін 8 жылға абақтыға қамады. 33 жастағы ер адам женіне болысқан ауылдасын қылғындырып тастаған. Сот үкімінде көрсетілгендей, құрбан әлсіз болғандықтан тіпті қарсылық таныта алмапты. Жанжал осы жылдың сәуір айында Айнакөл ауылындағы үйдің ауласында екі ер адамның арасында орын алған. Олардың бірі көмек керек деп өз ағасына жазған. Туысқаны артқа қайтпа, сазайын бер деген. Ал бір сағаттан соң сол жерге өзі де келген. Ол кезде жапа шегуші далада жалғыз қалыпты. Тергеу нұсқасы бойынша күдікті оны босағадан кіре ұра бастаған. Басынан бетінен жұдырықпен соққы жасай бастаған, сол қолымен жапа шегушіні көтеріп тұрып қылқындырған, ойынан қысып оң қолымен денесінің барлық жеріне соққы жасаған. Жапа шегуші қылғындырғаннан көз жұмды. Судья өлімге апармайтындай мүмкіндік болғанын айтты. Күдікті дене бітімі жағынан күшті болған, әрі ішімдік ішпеген. Мәселені келісу арқылы шешу мүмкін еді. Айыпталушы тыңдауларда бапты абайсызда адам өліміне әкелген денсаулыққа аса ауыр зиян келтіру бабына өзгертуді сұрады. Алайда оған құлақ аспады. Нәтижесінде 8 жылға темір торға қамады. Үкім заңды күшіне енген жоқ. Бибінұр Хамитқызы, Артем Клеван, Хамир Абишев, ербес телекомпаниясы. Ауламыз қараңғы, балалар мектептен қайтқанда қорқады. Редакциямызға жүгінген паладарлықтардың мәселесі шешіледі ме? Ол туралы шағын үзілсен кейін қазір жарнама. Жаздың ұмытылмас өтуін қалайсыздар ма? Онда Кинза кафесіне асығыңыздар. Бұл жерде ең дәмді ет пен керемет бас қосуларға арналған барлық жағдай жасалған. Аспаздың бірегей кәуаптары да нағыз гурмандардың өзін таңғалдырады. Катаев көшесі 24/1. Тапсырыс беру және жеткізу қызметі бар. Телефон 8701-916-5952. Сапалы аяқ киім кию үшін қомақты қаражат жұмсаудың қажеті жоқ. Беларусь жәрменкесінде әр қашан қолжетімді баға мен үлкен таңдау бар. Шетелдік қонақтарымыз Павлодарда қазанның 20-сына дейін жұмыс істейді. Жаңа аяқ киім сұрыпталыммен әріптесім танысып келді. Беларусь сапасындағы аяқ киімдер жәрменкесін павлодарлықтар асыға күтеді. Мұнда өндіруші қыс маусымының жаңа үлгілерін ұсынады. Модельдер тіпті ең талғампаз жандардың көңілінен шығары сөзсіз. На столах свыше 500 пар обуви. 500 жұп аяқ киімнің барлығы былғарынан жасалған. Сырғанауға қарсы табаны, су өткізбейтін негізі және ішінде қойдың жүні бар. Сұрыпталым мәселелі аяқтарға арналған. Сапалы аяқ киімдер сізге көп жылдар бойы қызмет етері сөзсіз. Ал біз сізге сай үлгіні табуға көмектесеміз. Жәрменке бізге жиі келетініне қарамастан, павлодарлықтар Беларусь өнімдерін әрдайым сатып алады. Мұнда кез келген адам өзіне лайықты үлгіні таба алатыны сөзсіз. Өлшемдері әртүрлі. Әйелдердікі 36-дан 43-ке дейін, ерлердікі 40-тан 49-ға дейін. Бағасы да қолжетімді. Осы үлгідегі аяқ киімдер бар. Нубуктан жасалған қосымша резинкелері бар. Негізінен балтыры жуан, табаны жалпақ, шығыңқы сүйегі бар. Адамдарға таптырмас үлгі. Өте ыңғайлы, жеңіл әрі сапалы. Беларусь аяқ киімдері жәрменкесі біздің қаламызда қазанның 20-сына дейін Женіс алаңы 25 мекен жайында орналасқан Алтын бизнес орталығында өтеді. Кәсіби қызметкерлер сатып алушыларды үзіліссіз және демалыссыз таңғы 10-нан кешкі 7-ге дейін күтеді. Альфия Омарова, Станислав Кекин, ербес телекомпаниясы. Кезек бизнес жаңалықтарында Айдарымыздың жүргізушісі Дархан Бекешев Қазақстандағы дәрі-дәрмек бағаларының өсімі жайлы айтады. Ал әріптес сөз өзінде. Рахмет әріптес.
Армысыздар. Ұлттық статистика бюросы мәліметкенде денсаулық сақтау саласындағы бағалар өсімі бір жылда 9.6% құрады. Дәрігер мамандарының қызметі 9.5%-ға, стоматология 12.5%-ға ал анализ бен рентген жасы 11.3%-ға қымбаттаған екен. Дәрі-дәрмек бағаларының бір жылдағы өсімі 12% құрады. Оның ішінде келесі дәрілер ерекше қымбаттаған: ацетил салицил қышқылы 48.9%-ға, белсендірілген көмір 31%-ға және хелакфорты 25%-ға. Бұдан бөлек еліміздегі дәрханаларда парацетамол 16%-ға, йод 18.5%-ға, фенистил 16%-ға және азитромицин 14.2%-ға қымбаттаған екен. Жыл мезгілдеріне және түрлі бағыттағы іс-шараларға сай сәнді ерлердің образын жасау үшін 080 атты киім дүкенінде көмектеседі. Классикадан басқа күнделікті жүріске арналған үлгілері де бар, жилеткелер, плащ және өзге топтамалар жетерлік. Гардеробты жаңарту бөліп-төлеу жүйесі арқылы да қол жетімді. 080 атты дүкен Квазар сауда үйінің екінші қабатында орналасқан 3.90 бутигі. Келіп армандағы сән үлгісін таңдаңыздар. Ал мектеп оқушыларының киім үлгісі сәнді ғана емес, бағаларда қол жетімді болуы тиіс. Бұл талаптардың барлығы Глассман бутигінде ескерілген. Ата-аналар өз баласына деген ыңғайлы, әдемі әрі қаржылай тиімді үлгілерді табалады. Барлық киімдерді бөліп-төлеп пайызсыз және артық үстемесіз алуға болады. Глассман бутигі Сәтбаев 130 Сити Центр сауда үйінің екінші қабатында орналасқан. Дүкен таңғы 10-нан кешкі 8-ге дейін істейді. Ал соңында валюта бағамына көз жүгіртсек, Павлодардағы айырбастау пункттерінде доллар 488 теңге 70 тиын, евро 532 теңге, ал рубль 5 теңге 10 тиыннан сатылуда. Бүгінге осы, сөз кезегі өзіңізде, әріптес. Дархан, рахмет, хабарымызды жалғастырамыз. Назарбаев даңғылындағы көп қабатты үй тұрғындары ауладағы жарық мәселесін көтеруде. Айтуларынша, қазір күн ерте батады. Сәйкесінше, екінші ауысымнан мектептен қайтатын балалардың қауіпсіздігіне алаңдаулы. Жағдайдың анық-қанығын алдағы сюжеттен білейік. Время 18:15. Дорога из пятой школы через Назарбаева 27, Назарбаева 23. В сторону ярмарки. Ни одного фонаря. Дети сами идут со школы. Темнеет очень рано. Освещения нет вообще. Назарбаев даңғылындағы нөмірі 23-ші үйдің бүйірінде шынымен де бірде-бір бағана жоқ. Осы жол арқылы балалар мектепке барады. Адамдар бұл телімге жарық орнатуды сұрайды. Здесь темно, да. Дети идут вот со школы. Здесь всегда темно. Как бы вот детская площадка освещается, там есть фонари, а здесь именно вот этот промежуток. И вон там вдоль стоянки, где детский сад, там тоже. Мәселеге қатысты қала әкімдігінде аталмыш аулаға коммуналшылар мердігерлік ұйыммен барып, тексеріс жүргізгендері жайлы айтты. Қазіргі уақытта аталмыш телімге жарық бағаналарын орнату бойынша келісімдер жүргізуде. Ол жерде инженерлік желілер болмаған жағдайда жұмыстарды қазан айының соңына дейін аяқтаймыз. Ал бұл ауданның барлық қорамшылық аумағында жарық бар. Шағым келіп түскен телім бойынша жұмыстар қолға алынды. Алпауыт не басқа да мекемелердің коммуникациясы болмаған жағдайда тіректерді орнатады. Әкімдікте қала бойынша жарық жоқ мекенжайларға өтініш қалдыру үшін 109 немесе тікелей коммуналшыларға жүгінуге болатыны жайлы айтты. Айтмұхамбет Айғожа, Герман Сосновцев, РБС телекомпаниясы. Жолаушылар Успен көпірі қасындағы қоғамды көлік аялдамасына назар аударуды сұрайды. Редакциямызға жіберген бейнеден павильонның маңаты көң қордаға айналғаны анық байқалады. Одан бөлек тұрғындардан тағы қандай шағымдар келіп түскен мобильді қосымша айдарының кезекті топтамасынан көрейік. Мобильді қосымшаның демеушісі ДЕ неміс аяқ киімдерінің дүкен салоны күзгі және қысқы жаңа топтамасына шақырады. ДЕ бар қырынан сапалы. Город Павлодар. Вот Успенский мост получается. Вот остановка. Посмотрите. ЖКХ куда смотрит? Грязь, бутылки на остановке. Не убираются здесь, что ли, вообще? Горит дневной свет.
по улице Бектурова. Вот я рядом стою, музыкальное училище и Бектурова 17. И также во дворях вот горит Бектурова 21, 19, 17, Торайгрова 73. Вот везде горит свет среди белого дня. Вот Ворушина 14, с торца дома, надо мусор убрать. Тут у нас эти кустарники обрезали, тут уже и мусор навалили. Тут контейнеры эти страшные. Боже мой, 21 век, такие страшнющие контейнеры. Ужас какой-то. Короче, вот это все надо вывести. Весь этот мусор, хлам. Мобильді қосымшаның демеушісі ДЕ неміс аяқ киімдерінің дүкен салоны күзгі және қысқы жаңа топтамасына шақырады. ДЕ бар қырынан сапалы. ДЕ неміс аяқ киім салоны күзгі және қысқа аяқ киімдерінің жаңа топтамасымен танысуға шақырады. Сапа мен жайлылыққа кепілдік берледі. Рикер, Тамарис, Шойберг, Дина Ричи, Баден, Ральф Рингер және тағы да басқа әлемдік брендтердің кең сұрыпталымы. Әйелдер мен ерлер қауымы еш қиындықсыз оңай таңдау жасай алады. Егер не қалайтыныңызды білмесеңіз, Лермонтов 60 мекенжайына келіңіз. ДЕ сапа мен жайлылық. Бір бөлменің батареясы ғана жылы. Мұндай шағымен редакциямызға Катаев көшесінің тұрғындары жүгінді. Адамдар көршілерін кінәлауда. Мәселенің мән-жайы алдағы сюжетте. Катаев көшесіндегі нөмірі 17-ші үйдің тұрғындары жыл сайын жылу мәселесін көтеріп келеді. Биылда Людмила Пархоменканың ас және жатын бөлмесіне жылу келмеген. Үйдің іші суық дейді зейнеткер. У нас отопления нету. Вот в ванне у нас нет отопления, холодные трубы. Потом на кухне у нас ледяные трубы вообще. Бізде жылу жоқ. Ас үй мен жатын бөлмедегі батареялар мұздай. Таңертең бұл бөлмелерге кіру үшін киінеміз. Бұл жағдай жылда қайталанады. Пәтерімнен қарағанда дала жылы сияқты. Сол үшін көмек сұраймыз. Зейнеткердің айтуынша, мәселе бірінші қабаттағы көршіден болуы мүмкін. Ол батареясын өшіріп, тірек бойынша жоғары орналасқан пәтерлерді жылудан ажыратады. Адамдар біздің тұрақты айдарымыз арқылы қызмет көрсету ұйымға үндеу жасауда. Мәселеге шенеуніктер назар аударады деген сенімдерін білдіруде. Жоспарлы жұмыстар кестесіне көшсек, қазанның 16-сы жарық құралдарының ағымдағы жөндеуіне байланысты. Шедрин 30-30 бөлшек 2, Украинская 101, Минин 40 және Горки 35 мекен жайындағы көп қабатты үйлер уақытша жарықсыз қалады. Жөндеу жұмыстары таңғы 9-дан 17:00-ге дейін өтеді. Павлодарда музыка және өнер мектептері педагогтері бас қосты. Семинарда қосымша білім беретін орындарда музыканы оқытуда жаңашылдық пен бірегейлік енгізу туралы талқылады. Облыстық семинарға аймағымыздың түкпір-түкпірінен 200-ге тарта музыка педагогы жиналды. Олар өз баяндамаларында заманауи ағымда білім беруде қандай қажеттіліктермен жанашылдықтар сынуға болатынын айтты. Бұл кейін Павлодар облысының мәдениетімен өнер саласына көптеген маңызды оқиғаларға сеп болары сөзсіз деді жиналғандар. Жалпы конференциядан күтетініміз бұл ортақ тәжірибе алаңы. Бұл жерде біз озық мектептердің тәжірибесімен, жалпы бүгінгі білім саласында болып отырған жақсы жаңалықтармен, тағы да басқа нелермен бөлісетін боламыз. Шара соңында өнерлі шәкірт тәрбиелеп, өнер мәдениеті мен өнер саласының дамуына үлес қосып жүрген педагогтерге өткен ұстаздар күніне орай алғыс хаттар мен құрмет грамоталарын табыстады. Бибінұр Хамитқызы, Александр Колесников, Ербес телекомпаниясы. Павлодар қаласында Ұлы Отан соғысының 80 жылдық мерейтойына ұйымдастырылған байқау бастау алды. Қатысушылар хор әні, жеке ән салу, инструменталды байқау, сәнді қолданбалы өнер, шығармашылық номинациялары бойынша бақ сынады. Өлсәтем,
высоте. Әдемі қартаюдың берік үлгісін көрсетіп жүрген жандар бұл жолыда өнерден құрала қанемес екендерін көрсетті. Ән салып, бибилеп, шеберліктермен барлығын таңғалдырды. Ұйымдастырушылардың айтуынша, мұндай шаралардың басты мақсаты кіл мұқтыны анықтау емес. Осындай жылуылыққа толы кештер жылы әңгімелер мен сағына күткен жүздесулерден тұрады. Ардагерлеріміз енді үйлерді отырып қалмай, осындай шараларға қатысып отырады. Бәрі де мәдени шараларда қалмайды. Осылай келіп, көңілдерін көтеріп, барлық жерде қатысып, өздерінің іс шараларда үйде отырып қалмай деген сияқты. Бүгін жақсы, мен өзім көріп отырмын, бүкіл қала келіп деп айтуға болады. Байқау осымен аяқталмайды. Естай атындағы мәдениет сарайында үлкен гала-концертпен жалғасын табады. Аида Адрахова, Әмір Абишев, Ирбис телекомпаниясы. Астана қаласында грэплингіден әлем біріншілігі өтті. Жарыс қорытынсы бойынша Аида Бастемеева алтынмен апталды. Басқа да ақпарат спорт жаңалықтарында сәлден кейін жалғастырамыз. Жиде құлпынай, мүк жиде панкурай, шырғанақ сынды жаңа мұздатылған жидектер сіздің талғамыңызға орай сұнылған. 10 килограммнан тапсырыс беру кезінде жеңілдікпен жеткізу бар. Брокколи, қозы құйрық саңырауқұлағы, алтай және жергілікті бал, жаңғақтар, қошиісті және ашы дәмдеуіштер, түрлі майлар, кофе сынды өнімдерді табаласыз. Борсық, аю майы, балық консервілері, нәлім бауыры, тунец филесі, қызыл албыр, құныс балық, келмен балық, сайрадан бөлек теңіз өнімдерінің үлкен таңдауы, мидия, ашаяндар, кальмар, ақсерке бар. Бұл ретте отандық және омбы өндірушілерінің көптеген теңіз тағамдары да сатылымда. Келмен балықтың, құныс балықтың, кета, ала балықтың, чавычаның уылдырығы дастарханға сән береді. Өнімдер Сахалиннен тікелей жеткізіледі. Өміріңіз жарқын сәттерге толы болсын. Сізді Торайғыр көшесі 6 мекен жайындағы Шаңырақ мини-маркетінің пайдалы өнімдер бөлімінде күтеміз. Баладарда жастар хоккей маусымы басталды. Мұнайшы алғашқы матчта Алматының қосалқы құрамасын қабылдады. Оңтүстік Астана өкілдерін жерлесіміз Юрий Бородулин басқаруда. Қазір қарсылас жарыс кестесінде жағдайын реттеген. Ойын қорытынсы бойынша мұнайшы жеңіліс тапты. Баладарлықтардан Прохоров дәл соққымен көзге түсті. Бұдан бөлек Павлодарда грек-рим күресінен КСРО спорт шебері атағына алғашқы болып, қол жеткізген жерлесіміз Василий Карпесті еске алуға арналған турнир өтуде. Додаға Қазақстан мен Ресейдің 200-ден аса палуаны қатысып, кілемде бақтарын сынап көрді. Ертіс Баян өңірінде грек-рим күресін дамытуға елеулі үлес қосқан спортшар жаттықтырушы Василий Карпец құрметіне мемориал жарысы қатарынан 31-ші рет ұйымдастырылып отыр. Додаға 200 қатысушы тіркелді. Палуандар Қазақстан облыстар мен Ресейден де келген. 20 салмақта үздіктер 13-15 және 15-17 жас аралықтарында анықталуда. Традиционно. Әдеттегідей Қарағанды облысы мықты палуандарын алып келді. Сонымен қатар Шығыс Қазақстан облысынан да мықты спортшылар қатысып жатыр. Бәсеке мықты, біздің жігіттер жақсы тәжірибе алуда. Халықаралық дода аясында көптеген жас палуандар көзге түсіп, тұғырдың биігінен көріне білді. Әсіресе аудан өкілдері жарады. Май ауданнан Садыр Ерсұлтан, Камит Арнұр, Айман Алтай, Баянауылдан Тоқбергенұлы Мансұр мен Жанболат Әділ топ жарса, Павлодар қаласынан Қуандарын, Фесиков Егор, Демкин Елнұр, Увашев Мұхамедияр және Шакенов Кондрат алтын медаль иеленді. Алаң иелері командалық үздік нәтиже көрсетсе, ресейлік қонақтар екінші болды. Велотректен облыс құрамасы олимпиадалық резерв базасында дайындықтарын жалғастыруда. Бірнеше күннен кейін Астана қаласында ел чемпионаты басталады. Медальдердің жиынтығы ересектер мен юниорлар арасында ойнатылады. Ең алдымен спортшылар 500 және 1000 метрде сайысқа түседі. Мұнда біздің жерлестеріміз Анна Петухова және Данил Журавский өнер көрсетеді. Айта кетсек, биыл Павлодар облысының құрамасы ең жас команда ретінде өнер көрсетеді. Бұл уақытта Павлодарда өңірге танымал жаттықтырушы Александр Клапковты еске алуға арналған футболдан дәстүрлі жарыстың шешуші ойындары өтуде. Әдеттегідей бас жүлде үшін мектеп құрамалары таласуда.
Павлодардағы дәстүрлі клапковты еске алу турниріне мектеп командалары мықты дайындықпен келеді. Бұрынғыдай ауладағы футбол мен бұл жақта ешкімді таң қалдыра алмайсың. Әр мектепте кәсіби үйірмеге барып жүрген шеберлер бар, дене шынықтыру мұғалімдері де біліктіліктерін арттырған. Сәйкесінше алаңда тартысты тактикалық бәсеке өрбуде. Плей-офф ойындары басталды. Өте мықты командалар, өте қызық ойындар өтіп жатыр. Жақсы балалардың арасында енді осындай осы жасын балалардың арасында қызық ойындар болып жатыр түгелі. Тартысты матчтар су жаңа жабын төселген 21-ші мектепте өтуде. Турнирге 12 жастан төмен балалар қатысып, үздікті анықтауда. Жалпы 29 команда тіркеліп, топтық іріктеуден өткендер плей-оффта таласып жатыр. Ал спорт әлеміндегі жаңалықтар осындай болды, алайда біз сіздермен қоштаспаймыз. Қазір арнайы ақпараттық бөлім жаңалықтарын ұсынамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Судың автобус паркіне тәжіребелі механик, жұмыс тәжіребесі бар жүргізушілер, бақылаушылар, кондукторлар, автослесар қажет. Барлық сұрақтар бойынша мына нөмірге хабарласуға болады. 8-775-69-68-666. Мекенжайы Ақсу қаласы 90 көшесі 5Б автобус паркі. Ақсудың жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне 25 тонналық автокран жүргізушілері, автотрал жүргізушілері, тас қалаушылар бригадасы, түрлі жұмыстарға жұмысшылар қажет. Барлық сұрақтар бойынша мына телефонға хабарласуға болады. 8-747-677-76-96. Күннің басты оқиғалары осындай. Сіздер үшін студияда жұмыс істеген Айтмұхамбет Айқожа. Жақсы күндерде, жолыққанша.